Бұл енді үлкен бастама. Көптен бері күткен жаңалық, сәттілік тілеймін. 3, 2, 1, мотор. Абай телеарнасы. Сөз сарасын салмақтай білетін сүбелі сұхбаттар. Құрғақ сөздің уақыты өтті. Ендігі кезек сара сөздікі. Артық ғылымды кітаптан іздейтін танымдық бағдарламалар. Әпкенің әр сөзін естіген сайын көзіме жас келеді. Кітап оқыңыздар, ағайын. Ұлттық өнердің шебер туындыларын. Күміс көмей жырлар. Армысыздар, әуелеген әнге құмар көрермен. Жылы жүректі музыка әлемін. С вами была программа «Музыка Великой Степи». Тау тұлғалардың тағылымды өмір жолын. Абай жолын ұлықтайтын жобалар ұсынады. Абай арнасы. Ақыл ойдың айнасы.